Yosh avlod ta'lim tarbiyasiga qaratilayotgan e'tibor mamlakat taraqqiyoti va rivojiga xizmat qiladi. Shu bois bugungi kunda o'quv dargohlarida yigit-qizlarning nafaqat bilim olishlari, balki kasb-hunar egallashlari, iqtidor hamda qobiliyatlarini shakllantirishlariga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Fikrimizni Ko'rmiq tumanidagi 1-sonli ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabi misolida davom ettiradigan bo'lsak, hozir ta'lim maskanida 350 nafarga yaqin o'quvchi bilim olmoqda. Ularga 30 nafar pedagog dars berib keladi. Boshlang'ich sinf o'qituvchisi Gulchehra Tog'ayeva yosh avlodga bilim berish bilan birgalikda namuna ko'rsatib kelmoqda. Shu bois o'tgan yili o'qituvchi va murabbiylar kuni bayrami munosabati bilan xalq ta'limi a'lochisi ko'krak nishoniga loyiq topildi. İkemdilikte, şiberlikte, sabırlıkta және дарындылықты талап ететін бұл ұстаздық кәсібі. Менің ұстаздық жолын таңдауыма себепші болған жандар, олар алғашқы ұстазым Мырзаева Шарип апай және де өзімнің асыл анашым болып есептелінеді. Қиыны мен қызығы мол. Ұстаздық кәсібін таңдағаныма бұл жылы 24 жыл толды. Осы жылдар ішінде талай шәкірттердің қолына қалам ұстатып, әріпті танытып, алға қадам басуына жол ашып бердік. Егер әр шәкірт өмірде өз жолын тауып жатса, онда ұстаздың ерен еңбегі елеусіз қалмағаны. Елбасымыз тарапынан ұстаздар қауымына көңілі бөлініп жатқаны айдан анық. Конституциямыздың 52-ші бабында оқытушылардың қадірі, абыройы мен құрметі құрметін қорғайды және олардың кәсіби дамуы жағынан көмектеседі делінген. Бұл сөз бекерге айтылмаған. Өйткені оқытушы мемлекеттің сенімді өкілі болып есептелінеді. Сол үшін де біз елбасымызға айтар алғысымыз шексіз. Инсон қачан бақытлы болады? Албатта сүйікті кәсібінен бараға топып, құрмет етібар қазынса. Гүлчехра апайға бүгін мектеп жамаасы хавас билан қарайды. Бұл кісіден кәсіп сырларын үйренішке астойдыл ынтылады. Әрбір сабағын жаңа әдістер мен қызықты етіп өткізіп, шәкірттерін өзіне баурай біледі. Атап айтсақ, Гүлшира апайымыздың жетістіктері өте көп. Облыс, аудан көлемінде жүлделі орындарға ие болған. Апайымыздың шәкірттері олимпиадаларға қатысып, жүлделі орындарға ие болып, ата-аналардың алғысына бөленіп келуде. E'tiborli tarafi o'qituvchilar orasida bunday yutuqlarga erishayotganlar juda ko'p. Misol uchun informatika fani o'qituvchisi Farhod To'xtamurodov xalqaro sertifikatga, ingliz tili fani o'qituvchisi Baxtigul Umarova do'stlik ordeni bilan taqdirlangan. Shuningdek, milliy ham xalqaro sertifikatlarga ega. 2022 yil boshlang'ich sinf o'qituvchisi Saltanat Yelyushinova ham do'stlik ordeni bilan taqdirlangan edi. Bunday yutuqlar o'z-o'zidan bo'layotganligi yo'q. Bu avvalo sohaga berilayotgan yuksak e'tibor va o'qituvchi mavqeini oshirishga qaratilayotgan sa'y harakatlar mevasidir. Мектепті білім айдындағы үлкен кемеге теңегін келеді. Осы кемеде бала 11 жыл уақытын өткізеді. Биылғы оқу жылында мектебімізде 220 оқушы білім алып келеді. Оған 30-дан астам жоғарғы білімді мұғалімдер білім береді. 2023-2024 оқу жылында 11-сінің 2 оқушысы ағылшын тілінен В1 дәрежелі сертификатқа ие болған. Сонымен бастауыш сынып оқытушымыз Тағайба Гүлшера халық ағарту ісінің үздігіменен марапатталды. Бүгінгі күнде пән оқытушыларына қойылатын талаптар ерекше. Пән оқытушылары өз пәндері негізінде аттестацияға өту және милли сертификат алу үшін дайындалып жатыр. 2024 жылы болатын аттестацияға категорияларын көтеру мақсатында 20 пән оқытушысы өз қалауымен өтуге ариза берген. Және бүгінгі күнде мектебіміздің абитуриент штабтары ұйымдастырған. Ал мектепті бітіргелі отырған 11-ші сынып оқушылары әр аптаның бейсенбі күні пән оқытушылары менен негізінде тест алынып, нәтижелері анықталады. Осыдан білім алып жатқан жарқын келешегінің іргетасын қалап жатқан шәкірттерінің болашағына сәттілік тілеймін. Міне елбасымыздың жағынан мұғалімдерге деген үлкен мүмкіндіктер жаратылып жатыр. Мысалы үшін біз алдыңғы күнмен елатын болсақ, мұғалімдерді тек білімге осы жас ұрпақты тәрбиелеуге қаратылып, мынау қышлақ қожалық жұмыстарынан азат етілді. Сонымен қоса мынау Кенемек ауданындағы аймақтағы жерлерге мұғалімдердің барып істеуі, ол жердегі жатқан білім беріп жатқан жастарды тәрбиелеп, тәлім сипатын көтеру мақсатында көп мүмкіндіктер жаратылды. Бұл үшін біз елбасымызға үлкен рахметімізді айтып қаламын.
Iqtidarlı balalar kengeşi raysımın osınşa jetistiklerinin arkasında birinci mektepten ustazlar ujumuna alğısım şeksiz. Sebebi armen ujdandı janına serk kılgan, oy men parasat, jene parasat ben payımdı jüregine jahın etken ulu ustazlarımızdı osı ülken özlerinin dara jolına ündeytin kemel urpaqtı tərbiyeli jolındağı jolında bolğan ər bir ustaz janğa alğısım şeksiz. Qazirgi taŋda jastardıñ üçinşi renesans ideyalarını görkendetu jene damıtu jüzesinde öte köp degen mümkündikter jaratılıda. Solardıñ biri bizdiñ mektepte de öte köp degen mümkündikter jaratılıda. Men de ağılşın tilinen 4 ay içinde B1 derecedegi sertifikatka eye boldım. Bol da bir mektebimiz oqtuvşıларынын biliminin jetik jäne oqıvşıларынын öte darındı da jas urpaqtı tärbiyelenu jolındağı ustazdardıñ öte jaqsı bilikti ekendigine kuva bolasızdar. Bizdiñ mektep oqtuvşıları jäne oqıvşıları är qaşan 3-nji renesans Özbekistanda jäne jaña Özbekistanda damıtu jolında isteluude. Jan jaqtama oqıvşılardı üretiu sonmen qatar qosımşa üyirmelerge jumıldıru arkasında mektebimizdiñ de öte köp degen jetistikleri mol. Rating boyunca da Kenmek ауданында öte özinin bedelde orındarına iye. İlim maskanida IT texnologiyalarga qiziqadigan yoshlar juda ko'p. Informatika xonasiga olib kelingan kompyuter vositalari o'quvchiga ko'makdosh. Bu yerda ular kompyuter dasturlari, veb-saytlar yaratish va internet tizimida ishlashni o'rganmoqdalar. Kutubxonadagi badiiy asarlarni o'rganish, uning qahramonlari hayoti bilan tanishish jarayonida esa tarix sahifalari o'quvchilarning ko'z o'ngida namoyon bo'ladi. Bu yerda yigit-qizlar o'tmishdan xulosa chiqarish, asardagi voqealiklarga munosabat bildirish, qahramonlarning xatolarini takrorlamaslik, aksincha ijobiy personajlardan ibrat olishga o'rganadilar. Mektebimizde jalgız bilimge qaratılgan emes, sonumen qatar oquşularda önerge jäne kasipke bağıttandırılgan türlü-türlü üyirmeler ötküzip kelüüde. Atap aytatın bolsaq, dombıra, bineli öneri sıyakta üyirmeler ötküzülüüde. Harakatlar strategiyası boyunşa sporttan jäne önerden türlü-türlü jüldeli orındarda iyilip kelüüdemiz. Bir söz bilen etkende maktab talımını mutlaka yangi bosqichqa olup çıkış üçün bugün ülken islahatlar sarı dadıl qadam koyulmoqta. Bunu olis hududlardaki maktablar faaliyetten ham ko'rishimiz mümkün. Galdagi marra esa ushbu qadamlarni jadal suratlarda bosib o'tishni taqozo etadi.